Батыс темір жолы десе, есімі ең бірінші еске түсетін ардагер темір жолшы Атырау облысының құрметті азаматы Амангелді Селбаевтың 80 жас мерейтойына арналған салтанатты жиын өтті. Іс-шараға еліміздің түкпір-түкпірінен темір жол саласының ардагерлері жиналып, жүрекжарды лебіздерін білдірді. Толығырақ мерекелік жиынға қатысып қайтқан әріптесім Нұрсұлтан Нұрсейіт тарқатады. Ел экономикасының күретамыры саналатын темір жол саласында 60 жылдан аса қызмет етіп, жілігін шағып майын ішкен Амангелді Селбаев бүгінде 80-нің сеңгірін бағындырды. Еңбек жолын 1961 жылы Карабатан станциясында стрелка бұрмалаушыдан бастаған ардагер батыс өңірінің шойын жолын дамытуға орасан зор үлес қосты. Өзінің іскерлігімен жауапкершілігінің арқасында темір жол саласында әртүрлі басшылық қызметте болып, абыройлы еңбек етті. Ізінен шәкірт тәрбиелеп, қазақ темір жолын қалыптастырды. Мәселен, сол кездегі темір жолшылардың 80% өзге ұлт өкілдері болса, Амангелді Селбаев келген тұста деполардың 90% өзіміздің қазақ мамандарымен толықты. 15 жылдың ішінде ағамыз Гурьев темір жол отделениесін ең үздік отделениеге шықты. Совет үкіметінің Қазақстан от отделенияларының ішінде. Ол енді үлкен еңбек, шынын айтсақ бір сөзбен айту өте қиын, бірақ сол кезде 14 разъезд станциялар ашылды, 3 локомотивный депо ашылды, ол Гурьевте, Бейнеуде, Маңғышлақта, бір вагонный депо Маңғышлақта ашылды. Қазақ темір жолының көрнекті маманы Амангелді Селбайұлы өмірінің кең тынысты көкжиегі қазақ тәуелсіз ел атанған тұс. Осынау тарихи күндерде ол парламент депутаттығына сайланды. Халық қалаулысы ретінде Ақжайық, Атырау стансаларына аспалы көпір, азық-түлік дүкен, химзауыттағы мектепке оқушылар үшін жол салдырып, қара депода электр жарығын күшейтті. Бұл сол кезде Атырау халқы үшін көптен бері аңсаған тілек еді. Локомотив шаруашылығы ең қиын шаруашылық. Біздер жаңағы адамдарды, жолаушыларды тасимыз, біздер жүктерді тасимыз. Сондықтан арқашанда оның басында тұрған локомотив. Бізде отделение 1500 шақырым болса, сонда тек қана мақат депосы болды, 66 жылы берілген, тек жалғыз депо. А отделениеге 120 тепловоз ұстау керек болды, а жалғыз депоға өте қиын оны ұстау. Сондықтан бізге жаңағы Амангелді Селбаев келгесін жаңағы 4 депо ашылды. Саналы ғұмырында батыс аймағының темір жолын биікке шығарған Амангелді Селбаев темір жол саласының қазынасы ғана емес, облыстың бетке ұстар азаматы. Ол белгілі бір кезеңдерде әкім орынбасары лауазымын атқарып, мұнайлы мекенінің өсіп өркендеуінде тер төкті, мол тәжірибесімен бөлісті. Сол еңбектері бағаланып, көптеген марапаттарға да ие болды. Бүгінде Амангелді Селбайұлы ерен еңбегі үшін медалінің, халықтар достығы, еңбек қызыл ту, Қазақстан Республикасының құрмет, парасат ордендерінің иегері, Атырау облысының құрметті азаматы. Ең бастысы, туған елінің жерінің алғысын арқалаған нар тұлға. Нұрсұлтан Нұрсейітұлы, Қабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.